Бүгінде коронавирус жұқпалы дерті әлем жұртшылығын алаңдатып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының әлемді шарпыған жұқпалы дертті пандемия деп жариялауына байланысты, Қазақстан Республикасының барлық аумағында 2020 жылдың 16 наурызынан бастап 30 тәулікке төтенше жағдай енгізілген болатын. Жалпы ислам діні кейбір ғибадаттарды қауіпті жағдайларда уақытша тоқтатуға рұқсат береді. Мысалы, адамның өміріне, денсаулығына, мал-мүлкіне, бала-шағасы мен отбасы мүшелеріне әлдебір залал тиетін болса, шариғатымыз оның мешітке келіп 5 уақыт намазды жамағатпен оқуын, тіпті жұма намазға қатысуын міндеттемейді. Осы ретте Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ғұламалар кеңесі елімізде жарияланған төтенше жағдайды ескере келе, коронавирустың жамағат арасында таралуының алдын алу шарасына қатысты мынадай мәлімдеме жасады. Біріншіден, мемлекет тарапынан елде төтенше жағдай жариялануына және індеттің таралу қаупі жоғары болуына байланысты мешіттерде жұма намазы уақытша оқылмайды. Әркім өз үйінде жұма намаздың орнына бесін намазын өтейді. Екіншіден, мешіттер жабылмайды, 5 уақыт намазға азан шақырылады. Алайда 5 уақыт намаз мешітте жамағатпен оқылмайды. Үшіншіден, мешіт жанындағы асханаларда өтетін құдайы ас, садақалар, жетісі, қырқы, жылы, тағы да басқа дәстүрлі кәделер уақытша тоқтатылады. Төртіншіден, жаназа намазын тек жақын туыстарымен, яғни аз топпен өткізген дұрыс. Барша мұсылман қауымды сабыр сақтауға, орынсыз үрейленбеуге, халықты дүрліктірмеуге және Алла Тағаладан дұға етуге шақырамыз.